Ақтөбедегі уақытша ұстау изоляторына қамалған 33 жастағы ер адамның бір айда екі адамды зорлағаны анықталды. Оның бірі кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірім болып шықты. Жасөспірімге қатысты жантүршігерлік оқиға 22 шілде күні тіркелді. Қалада белгісіз ер адамның жеткіншек қызға қатысты зорлау сондай-ақ сексуалдық сипаттағы күш қолданғаны анықталды. Күдікті бұрын бірнеше рет сотталған 33 жастағы қала тұрғыны. Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 128-ші бабымен уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз хатшысы. Күдікті осыған дейін бірнеше рет қылмыстық жауапқа тартылып сотты болған. Соңғы жасалған қылмысы бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 2 бірдей бабымен 120-ші баптың 4-ші бөлімі және 121-ші баптың 4-ші бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу ісі жүргізілуде. Сонымен қатар қылмыстық істі тергеу барысында қамауға алынған ер адамның биыл шілде айында тағы да бір әйел адамды зорлағаны анықталды.